Жаным, сен мені жақсы көресің ба? Конечно. Мен үшін барлық нәрсеге төзер ме едің? Әрине, жан. Мысал үшін да, например, бір әйел келді да үйге, сөйтті да, саған айтты да: «Мен сіздің күйеуіңіздің екінші әйелі боламын, біздің баламыз бар», – десең, мысалы үшін, не дейсің? Шашын жұлып қолына берем. Біреуің бар ма еді, не? Ой, жоқ ей, просто например деп айтып жатырмын. Сонда былай дружно мен үшін сол әйелмен былай бөлісіп, мені тұра алмайсың ба сонда? Бөлісе алмайды екем. Неге? Өйткені сенің қаныңды өзім ғана ішуім керек, естің ба? Е, болды, естім. Мен например деп жатырмын. Құрсын, онда келмей ақ қойсын онда. Жоқ, не, құдай бет аулақ қылсын деп жатырмын, сол өзімен кетсін деп жатырмын.